Көктемгі әскерге шақыру науқаны басталып, алғашқы легі аттанып та үлгерді. 14 Ақтөбелік жігіт Маңғыстау облысындағы шекара қызметінде өз борыштарын өтейді. Жастар базарда салтанатты түрде шығарып салу рәсіміне олардың ата-аналары мен әскери қызметшілер қатысты. Жиын басында облысты қорғаныс істер жөніндегі департамент бастығы Әділет Отарбаев сөз алып, жастарға ақ жол тіледі. Көкірегінде патриоттық сезім бар азаматтар алынды. Әскерге өзінің ниетін білдірген азаматтарымызға ақ жол тілеймін. Бір жылдық борыштарымды аман-есен атқарып, елге оралуға тілектеспін. Көктемгі әскерге шақыру кезеңінде шекара қызметінің қатары 150-ге жоқ ақтөбелік сарбазбен толығады. Күні кеше олардың алғашқы легі әскери міндетін өтеуге аттанды. Бізге берілген тапсырма осы жылға көктемгі әскерге шақыру науқанына 1100 адам, оның ішінде ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметіне 140 адам 1 наурыздан 29 наурыз аралығында өткізетін болады. Одан кейін бізде сәуір-мамыр айларында Қазақстан Республикасы қарулы күштері мемлекет күзет қызметіне әскерге қатарына жіберілетін болады. Өңірде әскерге барудан жалтаратындар жоқ. Керісінше, облыс жастары әскерге баруда ер азаматтық борышын деп есептейді. Жауаптылардың бұған өз дәлелі бар. Облыс жыл сайын берілетін тапсырманы толығымен орындап отыр. Биылда 1000-нан аса ақтөбелік әскер қатарына қосылмақ. Айта кетейік, әскерге барушыларға елімізде біршама жеңілдік түрі қарастырылған. Кредиттері болатын болса, оларға 10 айға кредиттерін тоқтатуға мүмкіндіктері бар. 12 ай әскери қызметте жүргендеріне және бір ай келгеннен кейін өздерінің жұмыс орнына орналасу үшін. Және де ол әскери қатарында қызметтен келгеннен кейін олар әскери жоғарғы оқу орындарына түсуге мүмкіндіктері бар. ОБТ-сыз, ұлттық бірыңғай тестсіз оқу орындарына түсуге оларға мүмкіндік беріледі. Сарбаздарды шығарып салу рәсіміне олардың ата-аналары да қатысты. Балаларына ақ жол тілеп, ақжарма тілектерін жеткізді. Біздің балдарымыз мына ойдағыдай отан алдындағы борышын абыроймен өтейік деген сенімдеміз. Сарбаздар, жолдарың болсын, ақ жол. Осылай сізді қалай шығарып салып жатырмыз, солай күтіп аламыз. Тек абыроймен оралыңыздар. Өз еркімен әскерге аттанушылардың бірі Дулат Кеңес. Әкемде әскерге барған, менде өз борышымды өтеймін дейді жас сарбаз. Әйтеке би ауданы, Әйке ауылынан келдім. 2006 жылға өз еркімен отан алдындағы борышымды өтеуге Маңғыстау шекара департаментінің аттануға менімен бірге артынан келе жатқан сарбаздарға сәттілік тілеймін. Айта кетейік, көктемгі әскерге қабылдау науқаны маусым айының соңына дейін жалғасады. Эльмира Көшекбай, Досжан Жасұланов, Ақтөбе телеарнасы.